Құрметті оқушылар, сіздерге бүгінгі ұсынылатын сабақ шар және сфера тақырыбына арналады. Шар тақырыбы жалпы бізде ент-да екі стереометрияны есебе келсе, біреуі сфераға немесе шарға, немесе конусқа байланысты, цилиндрге байланысты есептердің біреуі келеседі. Сондықтан бұл тақырып ең маңызды тақырыптардың біреуі болып саналады. Ең бірінші біздер білу керек нәрсе, сфера мен шардың айырмашылығын білу керекпіз. Сфера дегеніміз ол бір нүктеден бірде әрі қашықта r радиуста жатқан геометриялық орны. Бұл дегеніміз яғни доп сияқты, іші пустой, кеңістік болады. Ал шар дегеніміз қарбыз немесе жер шары сияқты ішіне зат болады іші. Яғни іші бос кеңістік бола алмайды, ауа бола алмайды. Енді бұның жалпы есептерге келіскен кезде радиусы дегеніміз мына жерде ОВ немесе ОА деп, ОЦ деп қарастыруымызға болады. Және бұның ауданы, яғни толық бетінің ауданы, сыртқы сфераның ауданы табатын болсақ, жалпы бұл дегеніміз мына глобустың сыртынан наклейка жабыстырамыз ғой, сол наклейканы толық бетінің ауданы деп қарастыруға болады. Оны жасау үшін радиусы бірдей наклейканы алып, радиусы бірдей дөңгелектарды алып, бір дөңгелектің ауданы πr квадрат болса, 4 дөңгелекті астынан, жанынан, үстінен және сол жағынан жабыстырамыз наклейканы. Сосында жабыстырған кезде жаңағыдай 4 жағынан мындай кружочектер пайда болады да, ортасы ашық қалады. Ол жаңағы сыртқы беті жиырылғандықтан қиындыларды сол жаңағы қалып қойған жерлеріне жаңағыдай жабыстырасыз. Сол кезде сыртқы бетінің ауданы 4, ол радиусы бірдей дөңгелектерден тұрады. Сонда оның толық бетінің ауданы 4πr квадрат болады. Енді бізде көлемі. Жалпы кез келген кеңістіктегі дененің көлемі ең оңайы ол табанның ауданы мен биіктіктің көбейтіндісіне тең. Сонда бізде енді шардың табаны жоқ болғандықтан шарды екі жарты шарға бөлесіңіз. Сонда жарты шарға бөлген кезде мұндай жарты шар пайда болады. Оның радиусы табанының ауданы πr квадрат, яғни дөңгелек. Сонда мына радиусы π, r. Және биіктігі де r-ға тең болады сізде. Осы жарты шарды аласыңыз да кубиктің ішіне салатын болсаңыз, яғни қазан тәріздес қой, биіктігі бірдей кубикке салған кезде, кубиктің осының ішіне, яғни қазан тәріздес жаңағы ыдыстың ішіне суды құйып, кубиктің ішіне салған кезде кубиктің 3-тен 2 бөлігі суға толады жарты шармен. Сонда ол кубиктің көлемі табанның ауданы мен биіктіктің көбейтіндісіне тең болса, сонда табаны πr квадрат көбейтілген r мен биіктігі r ғой, сонда r куб кетеді, 3-тен 2 болады. Жарты шардың көлемі сонда 3-тен 2 πr куб. Енді бізде толық шар болғандықтан оны екеуін қосып жібереміз, сонда 3-тен 4 πr куб болады. Яғни шардың көлемі 3-тен 4 πr куб. Енді бізде көбінесе кездесетін есептер суретпен және суретсіз кездеседі. Ол есептердің көпшілігінде шардың, яғни центрінің бір жағынан қима өткен. Сол қиманың радиусы, яғни мына жерде дөңгелек пайда болады қиған кезде, ол қиманың радиусы бізде r болады. Кішкентай r мен жазып қойдым, қиманың радиусы. Енді сол қима мен центрге дейінгі арақашықтық, жалпы арақашықтықты білеміз, ол перпендикуляр болып түседі. Сондықтан центріне перпендикуляр болады. Перпендикуляр. Сол кезде ол d арақашықтық болады. Барлық жағдайда кішкентай d-ны арақашықтық деп аламыз. Енді бізде мынау кез келген шет нүктесіне дейінгі кесінді ол радиус екенін қарастыратын болсақ, мына жерден тікбұрышты үшбұрыш пайда болады. Яғни бұл тікбұрышты үшбұрыштан біздер мынаны аламыз. Яғни бізде мына d арақашықтықты табыңыз деп кездеседі. Кейде d арақашықтық беріп қояды да, шардың радиусы беріп қояды да, бізге қиманың радиусын тауып, қиманың ауданын тап, немесе қиманың шеңберінің ұзындығын тап деген сияқты беріледі. Сол кезде d-ны табу үшін біз мына формуланы қолданамыз. Мына радиус дегеніміз шардың радиусының квадраты, ол гипотенуза болады. Гипотенузаның квадраты азайтылған, яғни қиманың радиусының квадратын төбесінен шығаратын болсақ, бізде яғни мына d арақашықтықты таба аламыз. Сонда осы формуланы қолданамыз. Көбінесе осы есептер кездеседі. Енді біздерге тағы бір кездесетін тақырып, бізде формуласы біз мектеп курсында қарастырылмайды, шар қабатына байланысты. Мұндай есептер, яғни шынау үлкен шардың центрінің бір жағынан екі қима жүргізілген дейді. Сол қимамен шектелген дененің, яғни сыртқы бетінің ауданын табыңыз, немесе сол, яғни шар қабатының көлемін табыңыз деген сияқты есеп беріледі. Бұл есептерде мына формуланы қолданасыңыз. Мұндағы h дегеніміз бізде мына екі қабаттың арақашықтығы, ал r1 дегеніміз жоғарғы қиманың радиусы, r2 дегеніміз төменгі қиманың радиусы. Сонда бізде жалпы, яғни мына қиманың сыртқы бетінің қабаттың
ауданы 2πrh-ға тең болады. R үлкен R дегеніміз ол шардың радиусы. Енді көлемі, қабаттың көлемі ол πh бөлінген 6, жақша ішінде 3r1 квадрат қосылған 3r2 квадрат қосылған h квадратқа тең. Енді біздің қарастыратынымыз шар сегменті мен шардың секторына байланысты. Бұны дөңгелекке байланысты алған кезде дөңгелектің есептерінде сегмент пен секторға байланысты есептерді қарастырған болатынбыз. Ал бұл жерден сектор дегеніміз ол мынандай шеңберді алатын болсаңыз, яғни пирог сияқты пиццаның немесе қандай да бір бөлігін, міне центрлік бұрышпен және доғамен алынған шектелген бөлігін біздер сектор деп атадық. Ал соның екі нүктесін қосатын хордамен және доғамен шектелген бөлігін сегмент деп атадық. Тап шарда да тап сондай нәрсе өзгерген жоқ. Бізде мына шеңбердің қимасымен және шеткі нүктелерімен шектелген бөлігін оны сегмент деп атаймыз. Бұл сегменттің төбесіне дейінгі арақашықтығы ол h болады. Төбесіне дейінгі арақашықтығы r мынау қиманың радиусы, мынау шардың радиусы. Сегменттің ауданы 2πrh. Бұл жерде мына ненің шар қабатының формуласымен бірдей. Енді сегменттің көлемі 3/1 πh квадрат, h дегеніміз мына мынау. Яғни төбесіне дейінгі арақашықтық қимадан. Және 3r азайтылған h. Енді шар секторының ауданы. Шар сектор дегеніміз, яғни қарбызды бізде басына бастап көбінесе кесе аламыз ғой. Сол жері, яғни центрмен алынғандағы бөлігі ол, яғни не деп аталады? Сектор деп аталады. Бұл сектордың ауданы πr, жақша ішінде 2h қосылған түбірасында 2rh минус h квадрат. Енді осы сектордың көлемі, яғни мына бөліктің көлемі бізде 3/2 πr квадрат h. Бұл есептерде көбінесе ескеретін жағдай, мына жерде мына конустың, мына жердегі қимамен алынғандағы конустың көлемі мен жоғарыға сектордың көлемі қосылып тұр деген сөз. Бізде мына конустың көлемін сұраса, онда сіз сектордың көлемін табасыңыз, жоғарыда сегменттің көлемін азайтып салсаңыз, мына конустың көлемі шыға келеді сізде. Шар қималарына байланысты есептерді қарастырайық. Біздің келетін көп есептердің барлығы да осы қималарға байланысты келеді. Ең бірінші шар қималарына байланысты жаңа бірінші қарастырғанымыз ол шар қимасы d арақашықтыққа байланысты. d арақашықтық ол шардың радиусының квадраты мен қиманың квадратының азайтындысының теориясының шығарылған мәніне тең Пифагормен алынады. Енді ары қарай екіншісі не дейді? Шардыға яғни перпендикуляр немесе жанама жүргізілген, жанама жазықтық. Оның кез келген қандай да бір түзу алатын болсақ, ол радиусқа перпендикуляр екенін білеміз. Сол айтады, жанамадан қандай да бір нүкте алынған дейді, сол нүктеден, яғни шарға дейінгі арақашықтығымыз беріледі. Бұл жерде x деп белгіледі бізде. Бізде шардың радиусы OV және мына жерде OC дегеніміз шардың радиусы, мына жерде AC дегеніміз ол яғни жазықтықта қандай да бір нүктеден шарға дейінгі арақашықтық. Осы шарға дейінгі арақашықтық x деп аламыз. Бізде мына жерде тағы да Пифагор, бізде шардың байланысты есептердің көпшілігі, яғни 80-90% Пифагор теоремасымен шығады. Сондықтан мына жерде AV-ның квадраты, ол мына жерде R қосылған X-дің квадратынан, яғни гипотенузның квадратынан азайтамыз R квадрат. Осыдан өрнекті ақшамда мына жерде AV-ның арақашықтығы беріліп тұрады сізде, яғни R беріліп тұрады, X табу керексіңіз. Бізге, яғни жазықтықта жатқан қандай да бір нүктеден шардың сыртқы нүктесіне дейінгі арақашықтықты алу керек. Енді екіншісі былай дейді, сізге яғни мына қима жүргізген дейді. Қима ол яғни немен жазықтықпен қандай да бір альфа бұрыш жасайды. Сол альфа бұрыш арқылы сіз мына жерде мысалы 30 градус дейтін болса, мына жерде 90 градус жазықтық дегеніміз қандай да бір түзу жазықтықтан алынған, ол шардың радиусына перпендикуляр болғандықтан, мына жерде мысалы 30 градус болса, онда мына жерде 60 градус деп аласыңыз. Онда мына жері 30 градус болады центрдегі бұрышы, соны 30 градусқа ашылған катет гипотенуз жарысына тең деп, мына жерден мына қиманың ауданын табу керек боласыңыз. Немесе қиманың шеткі ұзындығын табу керек болады. Енді бізге үшінші есеп, ол көпке есеп, осыдан 2000 жылғы тесттардан бері қарай жылма-жылы келе жатқан есеп, ол екі шар өзара қиылысқан, сол шардың қиылысу шеңберінің ұзындығын табыңыз дейді. Қиылысу шеңбері ол нәурежеде орналасады, нәурежедегі шеңбер, екі шар бір-бірде былайынан ішіне кіріп тұрады да, былайынан ішіне. Енді соның радиустары беріліп тұратын R1 және R2 дегеніміз ол шеңберлердің радиустары.
және де центрлердің арақашықтығы d беріліп тұрады. Енді бізге керек мына жердегі радиус. Ол радиус, яғни қиманың ортасындағы ортақ қиманың радиусы, ол бізді құттайармен алдық. Енді оны табу үшін сізде мына R1 белгілі, R2 белгілі және D арақашты O1 белгілі, жерден үшбұрыштың ауданын тауып аласыз үш қабырғасы арқылы геронмен. Жерде өрнекте жазып қойдым, ол A, V, C-ға байланысты ауданы геронмен. Енді тағы да үшбұрыштың ауданы, мынау биттік болады бізде R дегеніміз кішкентай R, сондықтан үшбұрыштың ауданы 2-ден 1 A аш қой. A-ның орнында бізде міне D арақашықтық, ал R дегеніміз бізде ол яғни ортақ қиманың радиусы. Сол ортақ қиманың радиусы R болады да, осы жерден 2S бөлінген D деп аламыз. Сол жерден R тауып аласыңыз, R арқылы біздер дөңгелектің ауданын тауып аламыз. Яғни ортақ шеңбердің ұзындығында тауып алады, немесе ортақ қиманың ауданында тауып алуға болады. Енді тағы да бір көп кездесетін есеп, ол екі перпендикуляр қима жүргізілген дейді. Ол центрлерінен 12 және 5 арақашықтықта. Биыл 2020 жылда бұл тестті есептер кездеседі. Сонда мына қараңыз, мына жері 5 см арақашықта мына қимамыз, екінші қимамыз 12 см арақашықта. Осы қималардың ортақ сызығының, яғни ортақ қордасының деп айтады, немесе ұзындығын табыңыз дейді. Сонда сізде мына жер 5-ке тең болғандықтан жоғарындағы арақашықтықта 5-ке тең болады, центрінен арақашықтығы. Мына жерден центрге дейін арақашықтық 12 болғандықтан мына жағда 12 болады. Сонда мынау 12, мынау бізде мынау 5, мынау 12 болғандықтан бізде мына жерге дейін, яғни мына ортақ қордаға дейін арақашықтық 13 болады бізде, 13. Енді сізге сосын шардың радиусы беріліп қояды, мына шардың кез келген шеткі нүктесіне арақашықтық және мына жердің перпендикуляр екенін білеміз, тағы да тікбұрыш шығады. Сонда сізде A-ны табу үшін мына жерде мынау қорданы, AB деген бізде шеңбердің қордасы ғой. Шеңбердің қордасы. AB шеңбердің қордасы. Мына жерге дейінгі, центрге дейінгі арақашықтықты тауып аламыз біздер D-ны, мына D-ны. Себебі шардың радиусының квадратынан азайтам, жаңағы мына жерге арақашықтықты азайтсам кезде мына жерде тең мына қорданы 2-ке бөлетін, мысалға AC және CB деп 2-ке бөлетіндей ұзындық шығады. Сосын сол ұзындықты 2 еселесеңіз, сізде AB қордасы шыға келеді. Яғни екі перпендикуляр қиманың ортақ қордасының ұзындығын осы айта алады. Енді тағы бір 5-ші жағдай, оның суретін салған жоқпын. 5-ші жағдай, ол сізге мысалы 3-еу ма, 4-еу ма шар беріледі. Сол шардың радиустары беріледі, немесе көлемдері беріледі. Сол ортақ шардың 3-еуінен, мысалы 3 шарды біріктіргендегі шарлардың көлемін табыңыз, немесе жаңағыдай сыртқы бетінің ауданын табыңыз дейді. Көбінесе радиустар беріп қойады. Мысалы 3, 4, 5 болатын радиустары 3, 4, 5 болатын шарлардың ортақ қосқандағы ортақ сыртқы бетінің толық бетінің ауданын табыңыз дейді. Ондай жағдайда үшеуінің толық бетінің ауданын тауып қоса қоймаймыз. Себебі шар дегеніміз іші пластин сияқты нәрсе болғандықтан іші яғни пустой емес. Ол үшеуінің бөлек көлемдерін табамыз, сол үш көлемді қосамыз, сосын 3-тен 4 пи-р кубқа теңестіріп, сол ортақ біріккендегі шардың радиусын табамыз. Сосын барып 4 пи-р квадрат деп сыртқы бетінің ауданын табамыз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Бірінші сабақ аяқталды. Енді сұрақтарыңыз болса, осы видеомен және де осы тақырыпқа байланысты есептер сіздің чатыңызға баратын болады. Артық сұрақтарыңыз болса, WhatsApp-қа жазуларыңызға болады.